Ақбасты ауылында балық мұздататын және консервілейтін екі цех ашылды. Арал теңізі жағалауындағы жұрттың осындай кәсіп бастауына қайтарымсыз гранттың көмегі тиген. Тұрғындары тек балық аулап, мал бақ күнелткен елді мекенде бүгінде түрлі бизнес идеялар жүзеге асып, шағын бизнес өркендей бастаған. Ақбасты ауылында бұрында балық өңдеу зауыты болған Сәуелхан Смағұлов сол өндірісте 40 жыл тер төгіпті. Алайда теңіз тартылғаннан кейін 1976 жылы кәсіпорында құлдырайды. Содан бері ауылдың болашағына деген сеніммен үміт азая бастаған ет дейді көне көздер. Үмітсізден жет келгендей деп тұрмын ғой. Енді арғы бетте мынау қаратереңмен есінде зауыты ашылды, бүгінде ашылды. Бұлар енді арғы бетте халық көп, халықтың орталығы. Балқын деп солай деп отырдық, енді мынау Ақбастың басына келіп енді завод ашылу, бұл енді үлкен батылдық және үлкен бұлай енді көмектің есебі. Екі жылдың ішінде осы арада ешқандай кәсіпкер жоқ еді. Қазір 20-ның үстінде кәсіпкер бар. Теңіздің етегі бұл ауылдан 15 шақырым жерде жатыр. Ауылдағы 50-ге тарта балықшы жылына ондаған тонна балық аулайды. Олар бұйырған су маржанын бұрынғыдай теңіз басынан арзан саудаламай, арнайы тазалау цехына өткізеді. Бұрынғыдай емес, енді қазіргі мына заводтың тиімділігі әкелген балық жуылады, неге опауклеп, қаңылтырларға салынып, шоковый морозилкаға бір сөткеде қатырылады. Сосын қайтадан қапталып, 100 тонналық кранинеге сақталады. Ата кәсіптен қол үзбеген ауылдықтар ең құнсыз деп саналатын майда шабақтарды да өңдеуді қолға алған. Әзірге балықты бұқтырып, консервілеу цехының қуаты өте көп емес. Күніге 40 құты ғана дайындалады. Бірақ Шалғай ауылдағы тың жобаның болашағы зор дейді мамандар. Негізгі мақсаты осы ауылда біріншіден жаңағы құнсыз балық траны бар, яғни қысқаша айтқанда шабақ, соны жоғары бағада кәдімгідей өткізу мақсат. Екінші мақсат мына осы азғындай бастапқыдан помещение жаңа кәсіпкерлерімізді ұлғайта ауылда жұмыссыз балдарды жұмыспен қамту ету. Үшіншіден жаңа ауылдың біршама атын шығарып былай көркейту есебінде былай. Бүгінде Арал ауданында барлығы 8 балық өңдеу зауыты бар. Бұл өндіріс орындары жылына 20 мың тонна балық өңдейді. Өткен жылы Арал ауданынан 3 мың тоннадай су маржаны шетелге экспортталған. Нұрлан Жақыпбеков, Қанат Еңсебаев, Айтмұхамед Байділдаев, Хабар 24, Қызылорда облысы.